ақпарат таратудың үш жолы нота сандар әріптер сіздер мәскеуден кейін жаңылыспасам ә, шетелге де шықтыңыздар америкаға барғыларыңыз келді иә бәсекелестік болмағандықтан біз жалғызсырап қалдық айлық ә ә ә қанша болады табыс қанша болады деп сұраған да жоқпыз біз өйткені бізге ана процестің өзі қызық эфирге шыққанымызға мәз болдық мың шақты адам сыртта жұмыс істейді екен айти маманы болып олардың орташа жылдық жалақысы екі жүз доллар енді мың адам 200 жүз доллардан 200 миллион доллар табыс табуда ғой дұрыс па ол табыс димаштың головкин табысынан көп қой енді телеарнада не бар оларда инфраструктура бар үкіметтен yeah. бюджет бар иә yeah. осы жерде бір сан мен 44 миллиард деген 100 миллион yeah. доллар ғой 100 миллион доллар айбарбай жақсы иә yeah. <laughs> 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 yeah. mm -hmm. жақсы өмір сүрсің подкастымыздың кезекті саны қонақта продюсер ерболат беделхан және тележүргізуші журналист асқат садырбай ағаларымыз ағалар қош келдіңіздер қош подкастымызға рахмет иә сіздермен бірге ә, болатын әңгіме сіздердің түн, тақырыптарыңыздың айналысып жүрген ә, салаларыңызға байланысты ең бірінші ерге өзіңізден бастайық ә, сізбен бірінші кездесуде маған қатты әсер еткен нәрсе ол сіз музыканы күштілеп түсіндіріп бердіңіз. біздің аудитория көбінесе оқушылар мұғалімдер соны біз қайталап өтсек жақсы музыка музыка деген негізі бірінші бұл адамның а, жанына тән керек қорек деп айтуға болады егер адамның тәніне тамақ қорек болатын болса онда адамның жанына музыка қорек демек біз бұл музыканы белгілі бір Ә, жауап, кешілікпен қарау керек иә yeah. егер біз енді ә, физикалық тұрда қарайтын болсақ ә, ә, дыбыстың өзінің толқыны болады егер сол егер толқынды біз дәлелдеп көре алатын болсақ демек ол толқын бұл өзі энергия ақпарат демек сол ақпаратпен біз жауапкершілікпен қарауымыз керекпіз сондықтан да қазіргі таңда мен бірнеше рет айтамын музыка саласында жүрген 25 жылдай болды ыыы жеңіл дейл желпі жауапкершіліксіз ойдан келген затты жасай салудың қажеті жоқ ыыы өзімнң маманы ә, енді қалай айтамын композитор ретінде ә, біраз зерттеп болғаннан кейін мен түсіндім бұл мен үшін құрал музыка деген бұл құрал мен үшін енді сен ол музыканы құралды қалай қолданасың қандай мақсатта қолданасың кім үшін қолданасың сондықтан да мен өзім жастарды тәрбиелеген кезінде мен барлығына айтатын біреу болды егер музыкант болғың келсе әнші болғың келсе өзің өлең жаз халыққа не деп айтасың айтатын сөзің болу керек сенің сөзің болу керек менің емес біреудің емес сенің демек әр ә, заманға сай уақытқа сай сол қоғамда болып жатқан оқиғаға мәселенге, енді былай толқынға байланысты әр кезеңнің өзінің музыкасы болады демек өзінің ақпараты болады демек өзінің вайбы болады деп айтуға болады сондықтан да бұл негізі біраз ұм, қалай там, ә, естен шығармайтын мағыналы маңызды мәнді дүние болу керек иә yeah. сосын сіз музыканы <coughs> жұмсақ күштер деп айттыңыз а ah, иә yeah. жұмсақ күштер яғни қазіргі заманда бір нәрсені астан кестен қылмай иә yeah. дұрыс жағынан түсіндіріп адамдардың ой санасын ә, тәрбиесіне көп әсер етуге болады бірақ жұмсақ жақтан деп иә yeah. жұмсақ күш бұл енді ә, музыка кино сми иә бақ өкілдері деген сияқты бұның барлығы әрине жұмсақ күшке жатады демек ыыы менің де айтатын сөзім біз политикаға дінге тиіспейміз бірақ музыка қайдан туады сол адамдардың күйінен туады ғой ойынан туады ғой сол уақытта қандай ойда қандай сезімде сол кезеңнен бастап музыка туады сол өзінің кезеңіне сай сол ақпаратты халыққа жеткізу мәселесі бір мысалға айтатын болсақ ә, енді өзіміз барлығымыз снгде ыы ә, тұрған халықпыз барлығымыз түсінеміз виктор цой перемен деген өлеңі мысалы иә жарып жіберді барлығымызды ұлтқа бөлген жоқ дінге бөлген жоқ елге бөлген жоқ бәріміз қосып жіберді демек оның үлкен бір күш қуаты бар екен сол кезде түсінеміз біз демек егер сондай ыы ә, мәнді де сәнді де терең ойлы жастар әсіресе композиторлар қазірден бастап осындай ыыы жауапкершілік тәрбиелейтін болсақ Тәрбиелеген деген де сөз дұрыс емес насихаттайтын болсақ соларға сол ондай екенін түсіндіретін болсақ жол көр жол көрсетсек иә дәл сол ал шешім болса әрине өз адамның өзінде IT мамандарда нольмен бір дейді ақпарат берудің яғни сандар музыканттар нотамен иә журналистер сөзбен иәәріптерменжаз иә яғни үш жол болып тұр ғой сонда ақпарат таратудың үш жолы иә нота сандар әріптер м hmm. бұл енді үшеуі де жұмсақ күш жаңағ өзіңіз айтқан бақ өкілдері де мынау hmm. айти мамандарының істеп жатқандары да yeah. сонда музыка өнері мамандарын да hmm. енді менің көкейімде жүрген тағы бір қызық сұрақ негізі біз мынау ордаген деген жобаны бастағанда көбісі орда деген сөзден шошиды Қат шошиды бірақ біз оған орда ген деп жұмсарттық бір жағынан ойымыз олай жұмсарту болған жоқ тек солай сәйкес болды да аббревиатуралар қызық сұрақ қалай орда тобы мәскеуге қалың орыстың арасына орда деген атпен кірді және америкаға кіре алмау себептері иә ойбой екі мыңыншы жылдары иә жаңылыспасақ екі мың иә екі біз москваға бармақшы болған ойымыз болды 2004 мың төртте екі мың жақта жүрдік ой ол бұрынғы замандар жақсы былай жауап берейін бізде а, жақсы ммм қол көмек көрсететін адамдар көп болды бізде ыыы себебі сол кезде біз шыққан кезінде а, мүмкін ұм, тым ерте болды ма біздің бағытымыз білмеймін енді біз жалғыз болып қалдық ыыы ә, айтады ғой компетейшн бәсекелестік болмағандықтан біз жалғызсырап қалдық бірақ ыыы ә, бангор деген топ шықты қоғандық, деген. Bірақ, өрсілді, содан кейін біз қатты қуандық деп бірақ олар орыс тілді содан ә, кейін қазақша айта бастады демек айтайын дегенім не ә, мәскеуге шығайық деген ұсыныстар болды Өзімізде соны бір үлкен нарықты бағындыруға біз енді ә, сол өзіміздің стиль бағытымыз кішкене ә, көпшілікке өте бермегендіктен деп айтайық иә көпшілікке о Озам... қазір ғой енді кішкене ыыы ә, заман түзеулеу адамдар дұрыс қабылдайды деген сияқты а ә, ол заманда тіпті қиын сол кезде біз үлкен нарыққа шығамыз деген ұсыныспен ә, бірнеше адамдарға ыыы ә, кірдік продюсер ретінде ә, бізді ә, продюсер боламын деген адамдар болды сол кезде сосын шымкентте ыыы ә, айзен шпиц деген сол виктор цойдың дима биланның ә, дима биланның продюсерімен таныстық сол біздің ыыы ә, бізбен айналысып жатқан адамдар соны ұйымдастырып бізді таныстырды мхм сөйтіп кеңінен танысып біз сол сахнада дима биланмен бірге өнер көрсетіп сол жерде ыыы сол кісіге біз қатты ұнап қалдық сосын енді айттық енді біз орда деген тобымыз біз әрине қазақша айтамыз бірақ орысша жазуға біз енді болады енді қазақстанда болғаннан кейін орыс тілін енді з еркін меңгере аламыз деген сөйтіп ол кісі жақсы деп бізбен келісімшартқа қол қояды москваға барамыз барғаннан кейін бірнеше ай бол ол кісі қайтыс болады жүрегі тоқтап жолымыз болмай қалды сол кезде басқа да ыыы ә, продюсерлермен жұмыс жүргізуші болдық бірақ атын айтпай ақ кім кімдер иә иә сол ресей азаматтары ғой жүрмеді uh -huh. болмады содан so, кейін соңғы біздің бір үмітіміз жақсы біздің жиырма төрт өлең жазып тастадық екі күй табақ орысша ма орысша орысша енді бір жарым жыл а, а? А, yeah, бір жарым жл иә өлең жазып тастадық содан so, кейін енді бір эксперимент ретінде көрейік депы сол кезде енді қалай енді русское радио дегенең иә жанып тұрған кезі сөйтіп бір өлеңді береміз жаңағы өзіміздің ы айналысып жүрген директор менеджерлермен бір аптаның ішінде бірлікке түсеміз ә, Топқа топқа шығып кетеміз содан кейін бізді ә, радио шақырады радиоға бәріміз кіріп барамыз сосын степ басталады бізге <с��> буллинг басталады бізге қазіргі <с��> тілмен қазіргі тілмен айтқан <с��> кезінде аттарың кім неге орда барлықтарың қазақсыңдар барлықтарың деген сияқты көптеген сондай дүние болды ыыы ә, иә yeah, продюсерлердің барлығы айтатын бір болды. сендер қазақтарды, әсіресе орда тобымен сд қалай сендер дәттерің келіп жатыр бұл ешкім бұл істеуге мүмкін емес деп барлық сол айтып жүрді сосын бізге ұсыныс тастады атын айтпай ақ қояйын тағы да ә, адам ол айтты жақсы менде сіздерге ұсыныстарым бар ә, сендердің іштеріңнен орда тобының іштеріңнен бір екі үш баланы алам өзім таңдап қалған екі бала славяндық бет қосам сөйтіп барып орда деген атты өшіреміз а сендердің материалдарыңдың бәрі дайын тұр кеттік сөйтіп жаңа проект жаңа проект mm -hmm. сол кезде бұл мүмкін дейді енді а студия сияқты боласыңдар енді енді иә mm -hmm. yeah, мүмкін болды енді сол мамандар отыр сол жерде енді барлымыз ағайындымыз туғанмыз ол кезде толық құрам ба сіздерде алты адам ба еді жеті адам алты адам алты адамиә рүстем мен дастан және сіздің төрт аға ағайын бауырыңыз менің екі ағайыныма нұрлан деген бала бар ангордаангорда иә сөйтіп енді қалай енді қазақпыз ғой енді қалай ол дәтіміз бар ма ертең ол сатылып кетті о сөйтті бүйтті деген әңгімеге өтіп кетпесін деп сол жаңағы не болса да сол россиядан қайтып келдік екі жылдай жүрдік сол жақта сонда проблема орда деген атта жәң қазақ беттерде қазақ беттерде және yeah. сіздің моңғолиядан туылғаныңыз біліп алған жоқ ол мәселе да емес олар үшін қазақ моңғол барлығы бір hmm. бірақ ол екі мың жаңа өзің айтқан бесінші жылдары ғой yeah. қазір қазір сіздер барғанда мүмкін жағдай мүлдем басқа болар ма еді әрине, әрине. Дегенде, тайминг дегенде yeah, yeah, бар ғой тайминг иә иә бар ол ерте болғаншғар сол мүмкін ерте ерте болған yeah. шығар мысалы енді сондай дүниелер болды бірақ кезінде сол сол москвада бір жарым жылдай жүрген кезінде көп адамдармен таныстық көп адамдармен жұмыс жүргіздік мысалы енді бекстейдж деп айтады ғой сол жерде таныстық негізінде ыыы қазіргі россиялық шоу бизнеспен сол кездегі рся жер мен көк біз келген кезінде біз новатор болдық мм hmm. билейміз рэп оқимыз өлең айтамыз R&B би енді қалай айтады жаңағы музыка дейді ғой хип хаптан шыққан балалар болып кіріп келеміз қазақтар сол кезде олар шокта болды иә yeah. тіпті бізді әм, би батылдарға шақырды жюри ретінде мені шақырды қонақ ретінде шақырды бізді билеп тұрғаныы көріп тұр ғой енді олар ойбай сендер кімсіңдер деп енді иә со қызғанып та тұр ғой бір жағынан қалыңдар деді москваға және үш баланы айттық қалыңдар тіпті сендер топ ретінде құрмасаңдар сендер сияқты маман керек деп бізге өте көп ұсыныстар көп болды өйткені ол кезде менің білуімше билейтін топтар тіпті болмады деуге де болады жоқ ресей эстрадасында жоқ билеп ән айтатын жоқ бәрі бірдей билейтін хореография вокал және рэп үшу қосындысы да жоқ қой кезде иә yeah, yeah. ол кезде енді премьер министр деген топ болған енді ол әрине yeah. олар басқа кішкене yeah. yeah. трио деп аталатын yeah. дүние болды дуэт дегендер болды иә бойз бенд деген сөзіңіз жоқ иә иә сіз бұл кездері істедіңіз мен ол жылдар 2005 жылдар болса ол жылдар мен телевизия саласындамын 2006 мың алтыншы жылы мені ұлттық арнаға шақырды олжиырма жиырма иә иә мен негізі екі мың төрттен бастап жылдан бастап телевизияға бірінші курстан бастап жұмысқа кірдім дипломсыз мен жұмысқа алды ыыы Ай айлық қанша болады табыс қанша болады деп сұраған да жоқпыз біз өйткені бізге ана процесстің өзі қызық болды камераны алып сыртқа шығу стендап жасау бірдеңе түсіру соның қызығымен жүре бердік эфирге шыққанымызға мәз болдық мм кейін ресми түрде рәсімдеп ыыы кәдімгідей құжатты қабылдап жұмысқа кірдік ыыы 2006 мың жылдары мені ұлттық арнаға шақырды таңғы бағдарламаға жүргізуші ретінде ә, қарап отырсақ расында да ұм, біздің қазақ эстрадасындағы бір үлкен серпіліс сол жылдары болған сияқты сол 2000 жылдардан кейін былай қарай өйткені екі мыңға дейін менің есімде ә, орыс тілді қазақстандық өнерпаздардың әндері көп шығатын эфирге солардың клиптері шығатын ө, көп қазақтың әншілері өздеріне клип түсірмейтін иә yeah. әлде түсіре алмайтын ба еді білмеймін енді өте қызық клип деген дүние <coughs> есімде өте сирек болатын клип деген дүние содан кейін біз ыыы екі мың үшінші жылы ыы әйтеуір енді жаспыз ғой енді жастық шақ өзбекстанға бардық иә yeah. ташкентке сөйтіп өзбек фильмге барып бахатыр жолдашев деген режиссермен танысып алғашқы сол клипті біз түсірдік кеш мені кеш мені әрине содан кейін өте, өте үлкен бір серпінісін берді иә yeah. өзбек фильмдегі жаңағы клиптер өте, өте көп болды содан кейін иә екі ен ә, ді қалай айтамын нарық деп айтамыз ба топқа деп айтамыз ба бөлінді біреуі орыс тілді әншілер екіншісі қазақ тілді әншілер иә yeah. орыс тілді әншілер корпоративте жұмыс жасайды қазақ тілді әншілер тойда жұмыс жасайды иә yeah. жалғыз біз болдық екі жақта жүретін бірақ енді біздің өлеңімізді енді көп адам түсіне берген жоқ сол кезде расымды айтайын иә бірақ менің білуімше орда сол бойы не мына ы тарапқа да не мына тарапқа да өткен жоқ сол бойы сіздер өздеріңіздің жолдарыңызбен кеттіңіздер иә иә дәл солай қатты былай байқамаймын сіздерді көп жаңа қазақи қазақ тілді өнерпаздардың той домалақ да көрмеймін мына жақта да көп көре бермеймін иә біз өзіміз енді қалай айтамыз бір жеке бір дүние болып қалдық енді иә со бизнесте сонда қатты былай достарыңыз да жоқ болды ғой иә жоқ барлығымен араластық негізі араласқан енді сәлемдеріңіз ғана түзу ал былай енді қатты дос болып былай бір біріңіздің үйлеріңізге бар, бір студия отырып сағаттап күндеп апталап деген сияқты а, а, енді мүмкін өзім үшін жауап берейін мен негізі өзім өте қалай үйікшік деп айтамыз ба не дейміз интроверт интровертпін иә көп адамдармен былай сөйлесе сондай болдым бірақ қалған балдар евін еркін өте көп адамдармен жұмыс жасады олар жүрді таныс болды қыдырды демек әрине жастардың арасында біздің беделіміз жоғары болды орданың. сіздер мәскеуден кейін жаңылыспасам ыыы ә, шетелге де шықтыңыздар америкаға барғыларыңыз келді иә иә бар клип түсірдіңіздер тіпті бардық 2009 жылы жылы біз мадина маду деген қыз бар мадина алтынбаева деген қыз бар. фит жасадық жаңа өзі өзі келіп шақырып біз ұсынып бір өлең жасайықшы деп сосын жарайды он не істейміз енді америкаға барып түсіреміз ол бізге қызық енді американы ары керек жақсы деп сөйтіп ыыы өзі мәтін жазады ағылшынша сөйлейді мадина бізге қатты қызық болды енді біз енді рэпер кішкене ағылшыншамыз бар о қызық ағылшынша өлең айтып көрейік деп сөйтіп сол жаққа барып бір бейнебаян түсіріп келгеннен кейін музыкалық продюсерлерді шақырып алып келіп лондоннан мадина бір күй жасайық деген ұсыныс болды сөйтіп бізде орта мен мадинаның арасында бір ағылшынша күй табақ бар ешкім естімеген Бұл жоқ па енді тыңдамаймыз ба жоқ неге құқықтың бәрі сол кісілерде а ол сонда шыққан жоқ па таралымы ешкім тыңдаған жоқ тек жаздыңыздар болды енді орыс өлеңдерде де сол жиырма жиырма төрт өлең орысша бар да деп айттым ғой оларда олар неге шығармай жатыр сонда құқық автор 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 біз болсақ та құқық басқа мадина мадина деген қыз иә иә олардікі жаңағы орыс тілді адам орыс тілді альбомда иә әрине жаңағы қалай айтамын біз өзіміз де алғымыз келген жоқ негізі егер ол қазақстанда орысша өлең айту біз енді өзіміз орда болып тұрып енді білмеймін бұл басқ енді біз сатылдық деп айтпай ақ қояйын өзіміздің ішкі дүниемізге сай келмеді ол егер қазақстанда жүріп орыс тілді өлең айтатын болсақ иә біз түсінеміз егер россияға барып оытіл айтатын болсақ иә болады бірақ ол өлеңдер соғап қалды бірақ қарап отырсақ сіз өзіңізде топ құрдыңыз иә yeah. тағы да сол азиялық <ган> беттер бірақ енді атауы ғана ағылшынша демесеңіз ә, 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 яғни бұл өзіңіздің жаңағы мәскеуге барып шекеңізге тигеннен кейінгі сабақ па ыыы ә, сонда енді сіз қазір мысалғы 91-мен мәскеуге шыға аласыз ресейге ресейдің нарығына тек ә, қана ресейдің емес бүкіл ә, кез келген елдің нарығына шыға аласыз немесе сол тайменг енді келді ма деген сұраққ ә, енді келді вот мен сізге айтайын жиырма бір жиырма екінші жылы 21 бір жиырмасыншы жылы шынайы тұрды айтатын болсақ бір үлкен серпін әсіресе қазақ тілдік контент музыканттар жаңа аттар шыға бастады жай ғана жаңағы q поп ә, бағытындағы істейтін топтар емес мықты автор композиторлар шыға бастады жазушылар шыға бастады біз қазір көріп тұрмыз палдарды. үлкен келешектер ыыы ә, жаңаы сұрағыңызға мм иә yeah, орда деген ат жоқ бірақ 91 бір деген сан бар мен үшін 91 бір деген өте қасиетті сан мхм құндылықтар сол бір орда болса да 91 бір болса да бір құндылық мхм ә, әринеә жалғастыру керек болды себебі енді де... керек қой алды, не? <сíns> <сíns> діне, не? Түсін, ол дүние ол өте маңызды дүние негізі кімде кім түсінеді ол түсініп алады ы ә, иә ә, ә, тәжірибе болды үлкен тек қана қазақстанда нарығында жүріп мен көп тәжірибе алдым не nee өтеді не -өт, nee өтпейді біздің еліміз не nee қандай ыы проблемалармен әлде бір ә, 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 бағыт жұмыстардың дамымай жатқанын көресің да ал егер сен ә, әлемдік нарыққа шығыпж әсіресе эксперттен деп экспертте мақсат қоятын болсаң бұл қазірден бастау керек ол бір күннің ішінде бір жылдың ішінде істей істемейтін дүние емес сондай көп енді көзқарас болды стратегия өзім өзімше жасап жүрдім сөйтіп россияға барғаннан кейін азиялық беттердің өтпейтіндігі америкада да тура сол мхм тура сол продюсерлер болды бізде келді музыкаларымыздың тіпті Айра Смиттің өзі Айра Смит, sмiт тайлоr сwиfт ыыы әкесі тайлер итің жоқ өтірік айтамын иә тал қой иә мхм қателесіп кеттім жо айри смит сол кісі сол топтың бір өлеңін біз ресми айтуға рұқсат алдық мхм mm -hmm. айттық та соны өзіне тыңдатқызды қатты ұнады ол кісі демек не дейін келіп тұр продюсерлердің барлығы айтты бұндай азиялық бет бер, беті бар адамдардың топ әсіресе біздің нарықта әлі шықпаған кез екі мың тоғыз екі мың сегіз екі мың тоғызыншы енді әлем білмейді ә, содан кейін олар сол кезде айтқан міне а мына жерде бір джей поп деген бар япония аниме бар мүмкін солардың продюсерімен таныстырайын мако деген бір продюсермен таныстырды сол қалпы соның барлық дүние қалды демек мен бір үлкен тәжірибе алдым а бұл деген бір үлкен дүние екен бизнес екен ғой нарық екен ғой жайдан жай бұл дүние біте қалмайды енді жүйе керек сондықтан да сол жүйені іздедім мен ыыы ә, келесі осымен жаңағы кореяның үлкен бір кей поп дүниесі әлемі туған кезінде дорамалар біздің барлығымыз корея тағамдарымен киімдерімен орап тастаған кезде сол кезде түсіндім міне жұмсақ күшін қаншалықты керемет жұмыс жүргізетіндігі иә сондықтан да ыыы ә, сол жақтан барып 14 төртінші жыл жаңағы мен жүйе сатып алдым қалай осы сияқты азиялық беті бар адамдарды тәрбиелеп экспорттау керек кореядан кореядан иә бүгінгі таңда ол мүмкін иә қазір мүмкін енді сол жаңағы кореялық топ не істеп тұр ғой жарып тұр ғой мұзды мұзды жоқ жаңағы нені да а бұрыннан енді қатып қалған қағида ғой мұзды қатып қалған не иә қағиданы бұзып тұр ғой енді олар иә бірақ негізінде ана бүткіл музыканттарға өте қалай айтам құрметті деп айтайық роллинг стонс деген журнал бар сол кезінде жазып кеткен ыыы ә, енді европеецтар ақ адамдар деп айтатын болса олар өздерінің ә, шоу бизнесі қалаушылар жаңағы кантри рок деген сияқты жанр музыканы алып келген адамдар поп деген сияқты ал содан кейін афроамериканстар өзінің хип хоп RB джаз блюз деген сияқты үлкен бір музыкаға өзінің үлестерін қосты енді келесі түсінікті олар жазып кетті сол кезде азия мемлекеттен шығады тенденция оны біз енді оқимыз ғой енді енді кім болады ол қайдан шығады ол деген кезде кореядан шықты бәрі bts жоқ bts қана емес бтстің алдында көп дүние болды негізі сексенінші жылдар корея сол мына креативный экономика деген бір нені алған м сзы тәжіибені отыз жылдай дайындықтың еңбегі нәтижесі нәтижесі қазіргі таңда корея нарығының осы музыка нарығының бағасы он тоғызыншы жылы жиырма жеті миллиард доллар ол қанша ішкі жалпы өнімнің пайызы ыыы енді қалған өнімдерін мен білмеймін кореяда қандай екен? бірақ енді өз салам болғаннан кейін шоу бизнесте олар сол олар әлем бойынша креативный экономикадан кореяда әсіресе музыка саласында әлем бойынша үшінші және төртінші орын алып тұр басында ұ -ұ. тек қана жаңағы ақш пен амеа не ә, британия тұр сондай керемет адамдар сыйлауға болатын адамдар кіп кішкентай аралы иә жаңа бір пікір оқып қалдым осы енді сіздердің ойларыңыз ойларыңызды білгім келіп отыр да қазақтан технократтардың ыыы шыға қоюы ай қайдан дейді да білмейміз дейді бірақ бізден жаңағыдай мықты мықты әншілер шығып жатыр музыканттар шығып жатыр рэп дейсіз ба мысалы димашты алайық скриптонитті алайық ыы жаққалиевті алайық енді көп сол сияқты режиссеріміз айсұлтан жасап жүрген жұмыстары бар иә мысалға yeah. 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 мүмкін бізге ә, қазақстанға соған қарай көбірек күш салу керек шығар дегенде де пікірлер айтылып жатыр yeah. жалпы осы сіздердің mm -hmm. пікірлеріңізді білгім келеді негізі пікір айтылды осыдан бір жыл бұрын жақсы тіпті бір жыл бұрын осы пікір ең алғашқы біздің әкіміз сағынтаев мырза барлығымызды жинап алып алматы қаласын қайтадан өнер орталығы жасаймын деген өзінің концепциясы болды бір жыл бұрын содан кейін сол осы концепция қатты ұнаған соншалықты енді өзіміздің қазіргі президентіміз тоқаев мырза қазақстан бойынша креативный экономиканы көтеріңдер бұл бағдарламаны қабылдаңдар мемлекет, мемлекетке тапсырды сондықтан да енді қалай айтамын күтіп жүріп бұл дүниені біз қазақ міне бұл тарих келесі 22 жылдан бастап мемлекеттен ресми ақша бөлінетін болады осы салаларға бағдарламаларға музыкаға деп айтуға болады тек қана министерство культура мен жаңағы ұлттық аспаптар әлде классикалық музыка танбайды енді эстрада дейміз эстрада деген сөзді негізі қолданбау керек Ү -ү. себебі ол жанр 30 жыл өлі. Ү -ү. Ә, біз егер эстрада десек біз ана өлі жандарды yeah. айтып жатырмыз деген сөз біз поп индустриясын құруымыз біз м үлкен а айти маман ретінде менің ойымша айбектіңойыша мынау жаңағы мұз жарғыш дедім ғой мен иә первопроходцы негізісоны қазақшасы мұз жарғыш иә иә себебі мынау аспанда тырналар ұшқан кезде бүйтіп орнын ауыстырып тұша деген де бірінші бір үшбұрыш болып да шығады ғой иә yeah. соның біріншісінің мойны ауырып кете береді екен ауадан шы mm. жарады yeah. жарады yeah. ғой ғойн yeah. yeah. ауаны жарады сол so, сияқты мына велосипедте де yeah. чемпиондар соңғы он пайызға дейін екінші үшінші орында жүреді mm -hmm. анау қатты қиналып кетпес үшін ауаны жарып шы mm -hmm. не айтқым келді сол so, сияқты бұл жерде мұз жарғыш әншілер шықты қазақстаннан mm -hmm. головкин шықты иә қазір мін 91 біраз өнімдерін шетелдік нарық қолданып ватыр тұтынып ватыр демек мұз жарғыштар болғаннан кейін қалған артынан еретіндерге оңай енді айтидан мұз жарғыш әлі шыққан жоқ сол шығады әйтеуір бір шығады ол алдағы 5 жылма, ма жеті жыл ма одан кейінгілерге оңай болады м енді мен технократтарды бір мың шақты адам сыртта жұмыс істейді екен мхм айти маманы болып олардың орташа жылдық жалақысы 200 жүз доллар тамаша жылдық жалақысы Google, Amazon, Facebook орташа біреу бар жүз елу мың алатын бар жылына ол айына он мың доллар деген сөз енді мың адам 200 жүз доллардан 200 миллион доллар табыс табуда ғой дұрыс па дұрыс ол табыс димаштың головкин табысынан көп қой иә көп иә демек просто пиар жоқ та ол кісілерде Ол мың адамда пиар жоқ Үху. олар жаңағы интроверттер Үху. өзі отырып кодын жазып жатыр да Үху. негізі негізі болсақ олар біздің қазіргі әнші жаңағы кино индустрия Үм, не жақтан жаңағы спорт жақтан қарағанда көбірек қазақстанға ақша кіргізіп жатқан мың, мың айти маман негізінде Үху. бірақ ол мыңнан жыл сайын көбеюде себебі қазақстанның ішінен шыққан мықты IT мамандарға қазақстандық компаниялар ондай жалақы бере алмайды ол бірінші екінші мұн жақ мына жақта жасалып жатқан өнімдер қызықсыз мхм салыстырмалы түрде әрине гуглның амазонның өнімдері мықтырақ қызықтырақ пайдалырақ әрине және жалақысы да жақсы жалақысы жақсы және содан жаңа, олар ләззат алады бір сөзбен айтқан кезде бар иә бізде нарық жоқ бірақ компания ретінде жарайды енді айти маман ретінде мықты екенін санымен көрдік кө. қой компания ретінде бізден осы шықса да өзіміздің жаңағы бәріміз қолданатын каспий украинаға шығып жатыр тамаша қазір банк сатып алды сол жерден төлем жүйесін сатып алды енді бір үлкен интернет магазин сатып алса сонымен олар ол жақта дайын каспий уа болады украиналық ә уа yeah. иә иә сондай асеке біз mm. сол мұз жарғыш болайық деп басымыз қиналып келе жатыр ол әрине енді қиын ерекеңдерді де білемін ең басында ерекең де мұз жарғыш иә қаншама қиын сынақтар болды пікірлер болды қарама қайшылықтар болды иә тіпті басқа қалаларға барған кезде концерттеріңізге қарсылық білдіріп тіпті қаламызға кіргізбейміз дегенде кішігірім митингтерге дейін болып кетті ғой иә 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 таңда енді ондай емес қазір сіздерді жақсы қабылдайды ыыы қазіргі таңда ыыы қазіргі таңда былай айтайын әрине жақсы көретін өзіміздің сүйікті тыңдармандарымыз бар бірақ енді оларға бұрынғы сияқты қалай айтам ә, айтқан кезінде условие бар Ү -ү бұрын олар бізге келіп концертін көре алмай кететін қазір енді еркін келсең келіп көресің ешкім саған тиіспейді бірақ хитерлердің саны да аз емес бес алты жыл болып қалды иә найнтианның пайда 6 болған. алты жыл болды алты жыл болды ыыы ә, жаңа айбек те айтып қалды сіз де айтып қалдыңыз осы уақыт аралығында енді бәсекелестер нарық пайда болды ма бәрібір сіздердікі басқа бағыт қой иә yeah. сіздердің ө, ұстанымдарыңыз yeah. принциптеріңіз саясаттарыңыз бәрі басқа ө, ө, енді той бизнес емес қой сіздердікі былайша шоу бизнес дейтінде де қатты былай шоу бизнес деп айта алмаймын себебі Қоп. бізде Жо, біндісті, ондай ө, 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 шетелдегідей концерттер үлкен миллиондап төлейтін ондай үлкен үлкен алаңдар жоқ сіздерге иә ондай жағдай жасалмаған бәрібір нарық Қаң... бар ма жоқ әлде niйeтy one кетіп ма жаңағы айбектің замандас ай, ай, айти айт, мамандары сияқты Қаң? енді негізі пандемия болмаса олар кетіп қалушы еді пандемия болғандықтан тоқсан бір қалып қойды бізде кореяда да жұмыс жүргізу керек болатынбыз ақш қа да шығамыз деп тіпті біз интервью айтқанбыз россияға барайын деп жатқан сыбыс айтқанбыз иә себебі ninety oан қазақстан істейтін дүниесін істеді енді алатын белестері қалмады Ұға. олар ары да жылжу керек экспорт жасау керек нарықтың кішкентай жоқ деп айтуға болады енді креативный экономика пайда болса ол нарық пайда болады деген инфраструктура құрылады мамандар жетіспейді жаңа он үш сала ә, сала креативный индустрияда ә, қазақстанда он үш саланы белгіледі Сізде бар барсыз айти бұл креативный экономика иә сөйтіп бүткіл және он үш саланың мамандарының барлығының айтқан бір ауыздан шыққан сөзі маман жетіспейді инфраструктура жоқ мхм бірақ енді сіздерге кішкене болса да он жыл бұрын жаңағы хабтар соғып берді иә біраз көзқарас түзу соның арқасында сіз сияқты азаматтар шығыпватыр қуаныштымыз айт енді қаласа да қаламаса да бәрібір кеше пандемияда біз бетпе бет келдік қой не істейміз амал жоқо қаласақ та қаламасақ та қазір бір тойхананы алып төңкеріп оны айти хаб қойып жасай салад, жасай салады өйткені yeah. уақыт жоқ мүмкіндік жоқ басқа не істейміз майнить жасаймыз иә жоқ енді айти ввп дейді ғой GDP, әлемдік GDP жүз триллион болса hmm. соның айти қазір он пайызына шықты hmm. Apple, Google бәрін қосқан кезде он пайызға жақындады тіпті мына тесланың өзі бір триллионнан асты мм сонша жүз отыз жылдық мерседестің бағасынан асып кетті асып кетті иә он үш жыл ма қанша жиырма жыл болған компания да демек бұл жерде мысалға он пайыз көңіл бөліну керек деген сөз ғой автоматым мм нарыққа иә нарықтың он пайызын уже осы технологияға айтиға бөлу керек мм креативный индустрияда аз емес ол жерде жаңағы мен зерттеген жоқпын әлемдік gдпдің қанша пайызын жаңа не алатын. бірақ аз емес деп ойлаймын себебі мынау кино музыка музыка барлығы да қаншама жаңағы кеш айналы жатыр иә көп менде мынандай сұрақ болғанда ойымда жүр да қазір осы найнти уан болсын жалпы осы индустрияда қай каналдар арқылы адамдар сіздердің өнімдеріңізді тұтынуда және қай канал қатты дамып жатыр Ө, ең алғашқы ә, осы диджитал ә, дейміз ғой ә, иә сеттіп социальный деп айтамыз иә ә. ә, алғашқы әртістердің бірі бұл біз, біз өзіміздің алдымызда тек қана инстаграм емес ә, YouTube, VK сияқты басқа да ә, осы диджитал медианы басынан бастап сол корея жүйесі бойынша соны алып келе жатырмыз міне алты жылдан асты ы мұның монетизациясы оның өзінің алдында бір мақсаты халықпен өзінің сүйген жаңағы фанат деп айтамыз ба жанкүйерлермен жұмыс жүргізу мәселесі әрине айт мен музыка осы жерде тоғысып тұр ы платформа қазір мысалы youtube болсын инстаграм болсын қазір тик ток қазір жарып жатыр өздеріңіз білесіздер бұл шекарасыз дүние мүмкіншілік өте үлкен керісінше енді біздің осы ә, евразия аймағында сол ютубтың ресми енді бір офистерің болмауы ә, олардың бізге деген кішкені көздер былай таса салуы иә өздеріңіз білесіздер егер сонда дүниеге біз кішкене ашық болып дұрыс жұмыс жүргізсек бір үлкен бір дүниеге айланады демек офлайн қазір иә әрине адамдарға тірде көру керек бірақ қазір онлайн үлкен бір өзінің назарын қаз аударып жатыр сол онлайн қалай мысалы пандемия болды әрине біз алғашқы әртістердің біріміз өзіміз ақылы түрде стрим концерт жасап көрдік мүмкін екен әрине ыыы ә... тәжірибе керек тәжірибе керек иә тәжірибе үшін иә минусқа шықтық бірақ демек адамдар сатып алып жатыр Demek, ә, стримде дана бізді, біз дана көрді, дана демек стримде донат тіпті біздің біз донат жүйесінде де қолданып көрдік донатта лақтырады демек халыққа бұл қызық дүние келешек негізі сол дижиталға кетеді сондықтан да соған назар аудару керек бірден бір қарулары ә, корея кей поптың ә, өте күшті қолданған қаруларының бірі бұл дижитал. олар біздің тікелей нарыққа кіріп Қазақстан әл россияның телеканалдарынан шыққан жоқ қой yeah. радиоларына шыққан жоқ қой сол интернет арқылы шықты демек yeah. соны біз түсінуіміз керекпіз қалай істеу керек екенін және әлі күнге дейін 99% пайыз yeah. канал сол интернеттен шығар оларға да дәп сол дәп сол американың өзін сол арқылы бағындырып жатыр сонда nineтy one қазір өзінің әндерін осы диджитлды сату арқылы болады, ә, де? Ө, күн көріп отыр деуге де болады ғой иә күн көріп отқан жоқпыз біз, біз амбассадорлық контрактылар бар өзіміздің енді ту... басқа жарамал, нелді, қалам... Айтпағанда? Қалам, айтпағанда, е, шығар, да жарнамалық нелерді айтпағанда а айтпағанда иә диск шығарып диск сатып жатқан жоқсыздар са, ғой мысалға енді аtс пен спотифай ә, шығар сол қазіргі таңда басында негізі дискіде де саттық бізде жаңаы мерчандизин деп аталады диск бар киім бар жаңағы сумка бар деген сияқты сондай неше түрлі дүние оны біз көрдік Тивидан қанша ереке сіздің 91-ді тұтынатын адамдар менің ойымша мүлдем жоқ телеирек қарайтын жастар жоқ қазір яғни интернет платформа Тек YouTube? иә yeah, сондықтан да әм, телеканалдан адамдар шығады интервью алайық дейді енді иә yeah, түсініп отырмын енді телеканалдан шықса ол дұрыс бірақ біздің аудиториямыз жоқ қой ол жерде mm -hmm. бәрі сол қазір сол жаңағы мына дижиталда отыр ғой оның мәні қандай әсіресе біздің музыканы сол үлкен кісі жаңағы көріп отқан телеканал телеарнаны олар енді біздің әнді сатып алмайды ғой тіпті тойға шақырсақ та біз бармаймыз мм қандай мағына бар ол жерде мхм яғни сап, сіздер телевизияны бір канал ретінде қарастырмайсыздар иә сонда көбінесе мен осылай айтам, бірақ әрине жаңағы біз сөз ә, қалай айтаыз келісеміз мхм сіздер қалай істейсіздер мысалы бізде бір жаңалық бар комбакт жасасақ сіздер бұған бізге ыыы ә, білмеймін жаңалық ретінде айтып бересіздер ма деген сияқты енді бұл продюсерлік жұмыс олар иә әрине ондай келісімшартқа қол қоямыз жұмыс жүргіземіз әлде ыыы ә, нтк сияқты мысалы нтк алғашқы біздің мына телеарнаның эксклюзивін сатып алды бір жылға hmm. бұның өзі алғашқы рет қазақстанда болған дүние иә мен yeah, ә. есімде айбек айта кетейік яғни найнти ан клип шығарса оны ешқандай телеарна көрсете алмайды гакку де көрсете алмайды сол кезде сол жылдары қандай клип шықса гаккуден шығатын еді ғой бірінші кезекте бәрі гаккуден күтетін бірақ найety анe клип шыққан кезде дан шығады өйткені бір жылға нтк найнeтy онмен келісімшартқа отырып иә yeah. эксклюзив эксклюзив және де сол жерден біздің жаңағы енді пайдамыз бұл найнти онның өзінің жаңағы нанти он тв деген реалити шоуын жасадық қағаз кеме деген найнтy nның өздерінің актерлық шеберліктерін көрсеттік бұл сериал болды алғашқы музыкалдық сол сияқты сондай жобалар істедік енді онда асеке сонша телевидениенің бізге қанша қажеті бар енді ол дәстүрлі бақ ретінде қала береді ол ол мысалы, радио бір кездері газет өледі деді радио өледі деді телевизия өледі деді ғой сол сияқты нәрсе ғой әрине ә, жылдар өте береді ә, технология жаңара береді гаджеттер жаңа әлеуметтік желілер мысалғы қазір видеоподкасттар аудиоподкасттар дамып жатыр ғой бірақ бәрібір де ол телевизия қала береді өйткені бәрібір де ә, теле теле ә, телеарнаны көретін ыыы ә, үйдің иелері бар иә мысалғы әртүрлі жастағы адамдар бар үйде отыратын аудитория бар енді олар дәл найнти дың жаңағы концертіне баратын аудитория болмауы мүмкін иә ол жастағы көрермендер емес үлкенірек жаста яғни бізден үлкендер мхм менімше бұл жерде да емес интернет жоқ жерде тв көріпватыр ол да бар иә ол да бар сондықтан ол бәрібір ол қала береді классикалық үлгі ретінде деп ойлаймын ал интернетте қолданушылар көп телевизияда аз екен деп бірақ оны қойып қоюға себебі біздің телевизия да даму керек өйткені көріп жатырмыз ғой америкада NBC, cbs HBO, мысалы қандай қандай дүниелер жасап жатыр ресейдің телеарналарын тнтн алып қарайық мысалға қазіргі таңда интернет дүркіреп тұрса да тнт болсын россия болсын первый канал болсын өзара келесіп, рейтинг үшін жармасып талас тармасып жатыр ал бізде байқадым биыл осы пандемиядан кейін көп телеарналарда жаңа маусым жоқ және жаңа жобалар бұрынғыдай талас тартыс жоқ а, енді мен енді телеир көрмейтін адам көрмейсіз енді, енді. енді мен де қатты көп көрмеймін бірақ енді бақылап жүреміз ғой а, не болып жатыр а, не істеп жатыр деп менің ойымша ыыы ә, ә, бұл жерде телеканалдар телевидение бәсекеге сонша қабілетті болса ғана ә, өзінің несін ұстайды иә yeah, орнын иә yeah. б олар бәсекеге қабілетті ғой иә иә олар керемет өнімдер шығаруда иә yeah. әрдайым жаңалықтар ойлап табуда және олар көбінесе нарықпен жұмыс жасауда иә енді біз мен ө, ө, соңғы ереке он жылда теледидар қарамаймын yeah. иә тек жаңағы екі каналды амал жоқтықтан қараймын uh -huh. себебі басқа жерден трансляция болмағандықтан иә yeah, енді бізде енді нақты қазақстанды алып қарайтын болсақ менің ойымша енді мен енді телевизор арнасына маман емеспін ешкім емеспін бұл жерде менің өзім ойым м uh -huh. негізгі ә, интернет болма, ә, болмайтын жерде телеарна бар енді жаңа өзіңіз айтып ауылдарда иә yeah сол кісілер үшін бұл өте ал бізде ондай ауылдар өте көп көп былтыр байқадық пандемда иә көрдіңіздер дарын онлайн нақты біледі қай ауылда интернет міне қай ауылда интернет жоқ екен демек демек ол кісілердің жаңағы кешке келген кезіде шаршап шалдығып келген кезде бір ақпаратты әлде бір кон көретін бір құрал бұл өте маңызды құрал және де мен не деп айтқым келіп атыр егер шынайы түрде ауылдада да жастар бар ғой негізі иә енді соларға біздің телеарна ештеңе істемейді иә yeah. сол баяғы сол үлкендердің көретін бағдарламаы жастар да көреді сосын отырады одан кейін телесериалдар сериалдар енді мысалы кезінде есіңізде мен сізді қалай қолдадым шіркін лайф иә есіңізде ғой иә есімде иә бұл әрине қалай иә мен... қалай, yeah. қалай есе болмайды қолдады ғой сол yeah. yeah. кездегі нөмірі бірінші әртістер себебі мен интервью тіпті бердім сол кезде сіз иәыыотқан кезінде бұл алғашқы қазақстандық реалити шоу алғаш иә yeah. ондай болмаған біз бұрын тек қана біреудің жаңағы несін сатып аламыз франшизасын тек қана соны көрсететінбіз демек жаңа сіз айтпақшы мұз жарылдыиә yeah, yeah. мұз жарылды сонда не дегім келіп отыр мысалы өте көп басқа да өзінің алдында үлкен аудиторияны жинап жүрген жас жастардың сұрағанын бере алатын жас продюсерлер әншілер жетеді жеткілікті енді телеарнада не бар оларда инфраструктура бар иә yeah. құрал бар и және де не үкіметтен бюджет бар иә yeah, бөлініп жатқан бөлініп жатқан енді ә, енді сол екеуі тоғысса жастар да негізі көреді иә мен осы жерде yeah. бір сан айта салайын миллиард деген жылына өздері қарап алар көрермендер қырық төрт миллиард деп гуглға жазса ары қарай шығады дейсің ғой қырық төрт миллиард теңге ұлттық телевидение деп иә yeah жүз миллион доллар ғойе жүз миллион доллар ойбармауй жақсы өз бір үлкен иә жақсы өмір сүрсін өткенде ерке сіздің қырық жылдығыңызды тойладық бір қырық бір енді биыл екі мың жиырма бір болса екі мың отызда ерболат беділхан елуге келеді сол кезде ол өзін қалай көреді қай жерде көреді қай жерде болады негізі жиырма екінші жылы иә yeah, жиырма екінші жылы контракт бітеді міне yeah, аз қалды бір жарым жыл қалды негізі ыыы uh, бұл жеке бренд мен сізде mm -hmm. сондықтан да мен қазір мен айтамын балдар өте дарынды талантты сегіз жылдың ішінде және оның алдында тағы бір бір жарым екі жылдай балалар тәрбиеледім өз алдында бір тұлға әр қайсысы. Uh, осы пандемиядың алдында ninety балдары барлығы мүмкін жеке де болса да өз топпен болса да шетелді бағындыра алатын дарындары жетеді Мен қазір ең бірінші мақсатым продюсер ретінде сол экспортқа шығарып жіберу mm -hmm. Жылдан сөйтіп ары қаратай өсіп кетсе әлемдік деңгейге шығып кетсе болды басқа ешқандай арманым жоқ ал енді мен өзім қайда боламын мен қазақстанда боламын мм ешқайда кетпеймін тура сол сияқты nint сияқты балдарды тәрбиелеп өсіру қазақстанның көбірек әртістерді шығару сол жаққа шыға. нарықты дамыту то есть мынау модель болды ғой иә иә система иә yeah, бірінші өзіңіздің жолыңыз екінші hmm. мынау модель және бұны қазір сәтті қылып шығарсаңыз ары қарай осындай жүз екі жүз топқа дейін тіпті тіпті иә yeah керемет бөлісуге дайынмын барлығымен продюсерлермен негізі бұл үлкен бір дүние себебі мен иә бір төрт бес баланың тағдырын ғана иә жасап беру иә мүмкін менің борышым бірақ басқа да балдар бар ғой енді негізі естеріңізде болса біз найнти балдар келіп маған бір біраз бір беделді шоу бизнестегі адамдардың атын қолданып тиісіп кеттіл себебін түсіндірейін көбі кішкене дұрыс қабылдап дұрыс қабылдамаған сияқты ика мен айтқан ән бірге дуэт иә табу оның себебі мысалы кімде кім сол кезде номер один болып отырып шоу бизнесте гейм ченджерлер болды ғой әлде қолдарында бүткіл билік болды ма әлде демек қалай айтамын енді гейм ченджер деген сөздің ішінде көп дүние тұр да әсер ете алушы еді олар бір ғы. дүниеге сонда сол телеарнадан шығып жатқан ыы ә, сыйлы да құрметті әншілер жастар армандап тұрып өте сыйлап тұрды да и олар өздерінң ғана жаңағы сол деңгейде қалып қойғандығы олардың ренжісі енді бірдеңе істемедің ба ғы. жол жасамадың бұл сенің нарығың ғой бізде ғы. де шығуымыз керек міне көрдіңіз ба сонда сол мәселеде айтылған әңгіме ол жерде тұр енді біз енді қазір үлкен буынбыз мен содан қорқамын ертең біреу өз жағдайларын жасадыңдар содан кейін жүрсіңдер деген сияқты ше мм Үм... бұл азаматтық борышқа жатын комфорт зоа иә yeah, зона комфорттан шықпау дамымау деген сияқты сондықтан да бұл қалай айтам әр азаматтың бойындағы болу керек борыш деп ойлаймын мен, мен білмеймін әлем қандай бірақ мен солай ойлаймын әрқайсымыз ерге сондай зона комфортқа кірмеу үшін уәдені беріп беріп тастасаңызшы видеоға жиырма <голос> <голос> екі мынаны істеймін жиырма үш мынаны істеймін иә отызда мынаны істеймін деп уәде демекші ұл видеоны өзіңізге жіберіп отырады бәрі енді уәде демекші мысалы мен ө, қалай айтамын сізге айтқаным келіп жатыр ғой мен, мен негізі көбінесе сөзбен емес мен негізі істелініп қойған дүние қаншама қиын болмаса да қаншама тас лақтырсада да дүние болып болыватсада да ол қозғалыватыр қозғалды көрдіңіз бе сондықтан да ыыы мен өзім ойлаймын ninety oneның өзі әрқайсысы әрқайсы төрт баласы қазір жаңағы кетіп қалған эзидің өзі иә мысалы мен сияқты продюсер болып кетсе деп аңсаймын олар себебі ең басында тұрды бәрін білет. енді қазір өздері енді кішкене есейіп өз өзіне адам болып түсінгеннен кейін ары қарата сол жастары тағы көтерсе екен деп ойлаймын бізге продюсерлер жетіспейді түсінетін адамдар жетіспейді мен негізі осыны контактты қол қоймай тұрыңыздеп балаларға айтқанн сендер менің жолымды жалғастыруларың керексіңдер менің то орда емес ерболат беделхан яғни сіз өз өзіңізге бәсекелес дайындадыңыз бәсекелес жоқ бәсекелес деуге де болады ғой мүмкін мүмкін ұстаздан шәкірт озар дейді ғой иә егер мықты ұстаз болса шәкірт озады мхм оссын иә осса демек ол сіздің жақсы жұмысыңыздың әсой дәп солай иә осып кетсін анау кімге абай құнанбайға айтқан сөзі есіме түсіп кетті енді әкем мен мықты істедім үйттім бүйттім деп ыыы сонда құнанбай айтқан ғой сен менен оздым деп тұрсың ба өзіңді абай сияқты ол бала тәрбиеле сол кезде озасыңиә негізі басқа жағы да бар да бұның иә иә мүмкін ол еңбек санынан қаражаттан озуы мүмкін бірақ бәрібір де ұстаздың аты ұстаз әрине ерген жасап жатқан жұмысы өте негізі үлкен орасан ыыы рахмет асеке сіз не ойлайсыз шоу туралы интернет жобалар осы креативный индустрияның шетелге шығуы шықпауы экспорттау бұл мүмкін деп ойлаймын егер бізде музыка әлемінде жоқ дегенде бір бес ерболат беделхан болса иә жоқ дегенде бес ерболат беделхан болса кино саласынан да қазір шетелдік көптеген фестивальдерде біздің көп режиссерлардың негізі фильмдері жақсы жақсы жүлдемен оралып жатыр иә yeah. yeah, иә жаман емес шығып жатыр мойындалып жатыр бәрі бір бұрынғы қатып қалған қағида көзқарас өзгерді иә yeah. яғни біздің ә, дүниелер қабылдана бастады дәл сол қандай да бір енді бұл қандай бір ғажайып болғанын білмейміз бірақ енді ол уақыттың жаңа тайминг деген нәрседе mm. уақыты да келген шығар yeah. енді қашанғы ыыы ә, жаңағы тек қана еуропалық америкалық дүниелер ғана ә, алдыңғы қатарда жүреді иә yeah енді азиялық дүниелерге де назар аударыла бастады Үм. одан бөлек біздің музыканттардың жасап жатқан еңбектері айтюнстің мысалға кейбір кезде қарап қаласың рейтингте сол мықты біздің чарттың үштік бестігін бермей қазақтың әншілері тұрады тіпті қазақша әндер тұрады қуанасың кәдімгіей рейтингтер жақсы демек сұраныс бар ерекең айтпақшы демек сұраныс жай ғана сұраныс емес ақылы түрде төлей алатын сұраныс бар иә yeah. адамдар төлеуге дайын ө, төлеп жаңа нiйeнтy аnның әнін көшіріп алуға орданың әнін жазып алуға болмаса мирас жүгінісовтің әнін көшіріп алуға деген сияқты иә ақылы түрде адамдар оған да дайын енді тек қана бізде мықты мамандар шығу керек қазір осындай үлкен мүмкіндік бар қазір америкаға ресейге бұрынғыдай бару үшін еее мысалы бұрын дискіларыңызды құшақтап самолетқа отырып бардыңыздар ғой қазір жібере саласыз электрондық поштамен болмаса иә телеграммен ақ жібердің бітті иә ә, тіпті есіңізде болса ерке әнді ә, сведение жасау деген бар ғой мысалы әнді Қыс. жаз иә yeah, тазалау mm, дыбысты иә yeah. бұрын өзі қазақстанда бір екі ақ мықты сондай маман болатын оған әншілер айлап жылдап кезекке тұрады күтеді ана кісіні ол кісі қашан қол босайды сол кезде ғана жасайды yeah. ал шетелге бару үшін сен оны дискпен алып барасың оны қайтатан дискпен алып келесің ал қазір осы жерде отырып ақ лондонның студиясына ән жіберіп қайтадан қабылдай алады яғни барлық мүмкіндіг ашық Ө, сондықтан мен ойлаймын қазір осыған көбірек мемлекет те біздің шығармашылық адамдар да көбірек көңіл бөлу керек себебі ә, жаңағы таптаурын бұзылды мұз жарылды есігі ашық ыыы мүмкіндікті тек қана пайдалану керек деп ойлаймын yeah. және ө, егер де біздің шығармашылық жастар өнерпаздар дәл осы алған бетінен қайтпайтын болса онда көптеген жетістіктерге жетеді деп ойлаймын ә, неге мысалғы, найнти ә, сияқты танымал топтардың бірі болып сол америкада ертең көк туымызд желбіретпейді мен оған сенем, ондай жасай алатынына тек қана бұл жерде жаңағы дұрыс келісімшарттар ыыы ә, жақсы м ә, ә, оларға жағдайлар жасалса мүмкіндік берілсе ә. олардан ешқандай да кемшілік жоқ деп ойлаймын осы жерде мен бір дүниені ашайын өте маңызды жаңа сіз айтып қалдыңыз айтып айтып тастаңыз міне ойды ой қозғағаннан шығады күшті сұрақ болды иә иә қай жерде жүрмесең де әйтеуір политика жүреді мхм ақыры ар жағында сондай бір политика тұратынын мен әбден түсіндім қырықтан аса келе егер байқайтын болсаңыз мысалы міне жақында ғана мысалы мен өз жанұеммен барып қайтадан бір марвелдің киносын көрдім байқасаңыздар бұрын ә, қара нәсілді адамдар көп міндетті түрде ойнау керек болады. қазір ол жерде индустар міндетті түрде ойнайды Қытайлар. Судар, кейл, қытайлар міндетті түрде yeah. ойнайды бұның бәрі не экономика өскеннен кейін ол ел алатта сол бүткіл әлемдік құралға қосылады мхм mm -hmm. өзін насихаттайды миллиардтаған ақша сол үшін бренд үшін өзінің тілі үшін өзінің мәдениетін көрсету үшін үлкен қаражат жұмсап сөйтіп өз мемлекеттің беделін көтереді бұл демек үлкен ойыншылар деген сөз біз россия қазақстан екеуінің арасында үлкен жер мен көк дүние бар не дегім келіп отыр бұл жерде bts расында корея мемлекетінің керемет жұмысының арқасында шыққан топ Ү -ү бүткіл жолды бүткіл дүниені істеп тастағаннан кейін шыққан топ ға. мен айтар едім қазақтың енді жастарында қазақ елінде тіпті айтайық иә біз негізі былай жер қазып тұрықты өмір сүріп сондай генетикада бір ондай дүние жоқ та да біз отырып бірден кейін шұқылап істейді біз жаңа қой бағып қымыз ше қойып жатып ойланып үлкен далада егер генетиканы алып қарайтын болсақ біз демек ақындыққа музыкаға өнерге жақын халықпыз тіпті біздің жаңаы ата келе жатқан дүние келген кезінде біз креативті ұлтпыз ммтив жаңағы айтқаным ғой сол бізден технократтардың қашан шығатынын білмейміз бірақ бізден шығармашылқ yeah, адамдар иә yeah, көп yeah. дәлел ешқандай ешқандай бағдарлама болмаса да да жаңағы сіздің айтқан иманбек болсын димаш болсын жаңа басқа да басқасы болсын атып шығып жатыр бұл дәлел мхм mm -hmm демек мен не дегім келіп отыр біздің мемлекет мен білмеймін қаншалықты бюджет мемлекет қазақстан үшін бүткіл шетелге енді бір бюджет бар шығар енді жұмсайтын жүз мың доллар бол миллион доллар бола ма бес жүз миллион доллар бола ма мен білмеймін демек сол кісілердің осындай және адамдар арқылы шығару мәселесі өте керемет болушы еді тіпті өзіңіз ойлаңыз қазақфильм тіпті өзіңіз ойлаңыз біздің қазақстанның локациясын алып қараңыз қыста бар көктем де бар, бар, бар күзде бар жазда бар барлығы бар, бар, бар туда бар, бар, бар тау да бар су бар. да бар құм да бар теңіз де бар кел де түсіре бер бұл айтылған көп негізі дүние айтылды бірақ іш, тек қана сөз жүзінде қалып жатыр мәселең бір дүние болмағандығы заң осыған акцент болмағандығы неліктен мен жаңа қатып қуанып отырмын қайта қайта креативті экономика деп отыған дүнием біздің президентіміз тоқаев мырза міне бұйрық берді ең батыр. енді істеңдер деп жатыр сондықтан да үлкен үміт күтуге болады енді елу жылда ел жаңа дейді ғой отыз жыл болды тәуелсіздігімізге құтты болсын иә yeah, құтты болсын биылиәеніжиырма жылдықтың бастамасы деп бастасақ енді бір бес он жылда өзгерістер болмаса кеш болып қалады себебі жиырма жыл елу жылда енді елді жаңартпаса халықтың өзі билікті былай қойғанда онда қиын болады бірақ енді қуанатын жағдай осылай отырып анау мынау емес айттық бүгін де айттық ертең де айттық, айттық. меніңше ерке өзіңіз сияқты асеке өзіңіз сияқты ағалар көп ө, 20 жиырма жылда жаңағы іргетасын қалап енді біз өзгерте алмауымыз мүмкін мүмкін жиырма жылда бізден кейінгі буынмынау екі мыңыншы жылғыдан былай туылған буын көп нәрсені өзгертетініне мен сенемін сенейікені yeah, продюсерлікке байланысты бір ойым бұны айтиде прожект менеджмент дейді мм қазір мынау сіздің индустрияда продюсерлердің мықты продюсерлердің сапалы продюсерлердің аз болу аз болса біздің индустрияда секе проджект менеджер дейтіндер жоқ азі код жазатындар көбейіп кетті себебі яғни әншілер көп продюсерлер жоқ тұр ғой иә дәл <да>, сондай болып тұр иә бұл yeah, проблема бізде де бұл проблема бізде де және айтишниктер де өзінше қиялдайды мхм дизайн сызып анан істеп өзгертіп қайтадан ше сондықтан бұл да креатив индустрия қосып қойған дұрыс иәм ал енді нақты мынау аппарат жасау технология жасау мүмкін сәл басқаша шығар бірақ енді мынау визуалды дизайнмен қатысы бар технологияның креативке қатысы бар енді біз алдында ереке ә, біраз ә, дүниелерді жоспарладық иә yeah. кейбір дүниелерді бастап та кеттік иә yeah. сол бойынша өзіңіз бөлісесіз бе а иә yeah, бөлісейін mm -hmm. негізі сол кезінде жаңағы қиыншылыққа байланысты біз ыыы ә, концерт жасаған кезінде ақшаның дұрыс жетуі халықтың ақшасы бізге дұрыс жетуі бір үлкен бір проблема болды mm -hmm. егер сіз білсеңіз алып сатарлар биледіі иә yeah ойбой әлі күнге дейін проблема қазақстанда сондықтан да оны енді әрине орда ретінде тіпті бауыржан шоу кезінде біз білеміз соған мен өзімше алғашқы рет ыыы ә, мына аiти саласында істеп жүрген балдарға айтамын менің сайтымды жасап беріңдер жүзіндіртем. мен тек қана өз сайтымнан билет сатамын егерде жаңағы ұқсаған бір шу ду болып біл, концерт болмақ бір кномка басып билет ә, жаңа ақша қайтып кететіндей ешкім ешқандай не дұрыс емес пікір қалыптасқан болу керек мм сөйтіп мен алғашқы рет IT саласымен адамдармен жұмыс жүргізе бастадым сол ту он жетінші жылы он он жетінші жыл, жыл содан бері негізі сол IT саласына қызығушылығым молайып кетті барған сайын молайып баражатыр болып болды соның арқасында мен сізбен таныстым ыыы бізге стриминг стриминг жасайтын платформа керек мүмкіншілік керек сіздердің қазір қолдарыңызда сол дүние мықты мамандар отырып соны істей алатын біз толыққандыа сеніп отырмыз себебі ол дүниені сіздер дәлелдеп тастадыңыздар тек қана қағаз жүзінде емес сөз жүзінде емес іс жүзінде демек қандай қазір қолайлы жағдай өзіңіз енді ойлаңыз мысалы енд мені миыма айт, сыймайды да мен бір сүйікті әншімді көргім келеді бірақ енді пандемия әлде мүмкін басқа қалада болатын шығар мен мүмкіншілігім жоқ енді ол жерден ақпарат шығады иә сен қазір міне сатып ал қайда болмасаңда да тек қана интернетің болсын дұрыс қай жерден көргің келеді өзің көр смарт твдн көресің бе телефоннан көресің ба планшеттен көресің б е және де каспи бар Бағас қол бағасы қолжетімді бағасы қолжетімді міне бұл кеңейту біздің нарығымызды кеңейту дүниесі жаңағы осы жерде музыка мен айтидің тоқсуының арқасында мынас үлкен дүние қолжетімді болу мәселесі сондықтан да бұйыртса жиырма алтыншы 26 жиырма алтыншы желтоқсанда бұйыртса біз концерт жасаймыз алматы аренада сол жерде иә қатарынан жүретін болады оффлайн онлайн концерт және де офлайн концерт онлайн концерт енді әрине біз сіздермен жүргіземіз қалай біз келістік демек тек қана алматының адамдары емес бүткіл қазақстанның адамдары тіпті мүмкін шетел шетел дәлел мен сізге айтайын неге былтыр біз nintywa концертін жасаған кезінде алғашқы билет австралиядан сатып алды мен өзім сенбеймін алғашқы билетт австралия біз қайдамыз австралия қайда енді ми сыймайтын сондықтан да міне егер енді бір біз жәңа осы дұрыс дүниені іс жүзінде асыратын болсақ мен кәміл сенемін оффлайнда біз төрт мыңға жуық адамды ы ә, алматы аренаға жинауға акиматтан әрең рұқсат алдық енді өздеріңіз білесіздер карн пайыз ипайыз иә вот сондықтан да осы дүниені жасаймыз енді мен сіздерге айтып отқан сияқты емес негізі мен халыққа айтып отырмын барлықтарыңы өздеріңіз білесіздер иә yeah, халықтарға айтып отырамын және де осы жақын арада ыыы ә, ыыы ә, дарын онлайнмен бірігіп біз бір үлкен бір планымыз бар ә, онлайн мектеп онлайн осы ә, музыка деген саласындағы курстарды да ашу ары қаратай оны оффлайнға да айланыстыру мәселесі себебі бізге жастардың осы ә, салада дамуы өте маңызды енді сіз енді білім салу беру ә, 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 жүйесі болғандықтан енді біз бұл жерде өте жақсы интеграция жасай аламыз әр өздеріңіз әр мектепте әнкүй сабағ болатын бұрын ол әлі күнге бар енді оның эффективностьі қандай деген сұрақ қойған кезінде біз білмейміз ешқайсысымыз демек соны тұрс, бір дұрыс жүйе қалыптастыратын болсақ бұл бұл жерде нұр үстінде нұр болушы еді Осында осында ойларымыз бар ыыы бұйыртса міне он сегізі дарын деген өлең шығады ә, найнтy алғашқы осы жылдың а, бір бір жылдай міне пауза ұстап отырып ә, шыққан ә, бейнебаяны ыыы ә, бірге тұсау кесер 18 кесері он сегіз иә коллаборация біздің коллаборациямыз бұл тек қана бастамасы ары қаратай жаңа үлкен үлкен дүниеге біз жетеміз деп мен кәміл сенемін енд жаңағы сіздің тоғыз жылдық жоспарыңызға бұл сай әрине артыңыздан тағы да мықты продюсерлер тәрбиелеу мықты әртістер әншілер тәрбиелеу және оны біз онлайн мен оффлайнда бірге отырып жасасақ иә yeah. тез және эффективті жетуге болады деп мен де сенемін yeah. одан бөлек жаңағы стримингқа байланысты Ереке бір жарым ай қалыпты yeah. қазір естігеніме де қуаныштымын десей себебі жақында ғана сол ақпарат алдық та әрең бола ма болмай ма бола ма болмай ма деп көп болды енді бірақ оффлайн концерт болады түсіндік дайындаламыз дайындалайық ақылдасып иә меніңше бір жарым айда біз инфраструктурамыз онсыз да дайын тек күшейту жұмыстары ақылдасу сондайлар иәжиналыс жиналыс болып кеткендн жұмыс жиналысынә сол мен көкейімдегі сұрақтардың бәрін қойдым сұрадым ақылдарыңызды естідім бөлістім иә көп рахмет жақсы әңгіме болды иә рахмет рахмет қонақ болып келгеніңізге алда енді қазақтар бірге де бөлсе де алатындай керемет жұмыс жасайық әмин жақсы сау болыңыздар сау болыңыздар рахмет